Медициналық бетпердеге сұраныс күн сайын артып келеді. Дәріханада сатылатын бетпердеден бөлек нарықта сәнді маскалар да пайда болды. Мұндай бетперделерді тігіп кәсіп қылушылар да табылып жатыр. Әріптесім Алмас Садуақас толықтырады. Жаһанды жаулаған вирус сән әлеміне де әсер етті. Әсіресе хош иісті әтірлер мен сәнді бетпердеге деген сұраныс артып келеді. Олар сан түрлі матадан, бағалаң терісі мен былғардан жасалып, түрлі әшекей бұйымдармен безендіріліп сатылуда. Ал кейбір компаниялар осындай кезде өздерін жарнамалап қалуды да ұмытпапты. Алматылық Альбина Қанатова мынадай бетперделерді үйде отырып бақты еді. Ең бастысы олтыны салуға ыңғайлы болу керек. Қазір оның бұйымдарына тапсырыс берушілер көбейіпті. Біз бірнеше сатып алушы мекемемен келіссөз жүргізіп жатырмыз. Бірақ бұл бетперделердің ешқандай бактерияға қарсы қасиеті жоқ. Яғни вирустан қорғамайды. Десе де ол адам көп жиналған орындарға барғанда киюге жарамды деп ойлаймын. Ал Виктория Артамонова болса балаларға арналған бетперделерді әшекелейді. Дәріханада сатылатын маскалар балаларға үлкен. Сондықтан ол бетпердені матадан тігуді ойластырған. Алушыларға оны тағып болған соң жуып шайып үтіктеуге кеңес береді. Спрос есть, мне постоянно звонят. Сұраныс бар, алам дегендер өздері келеді. Басқа облыстардан да хабарласады. Қазір қара түсті бетперде кию сәнге айналып келеді. Ал балаларға түрлі түстілерін сұрайды. Эпидемиолог мамандар сәнді бетперделерді таққаннан тымау жоқпайды деген түсініктің қате екенін айтады. Тіпті медициналық маскаларда белгілі бір уақыттан соң жарамсыз болып қалады. Оның жақсы сақтық қасиеті 3 сағаттан артық болмайды. Оны ауысып тұру керек. Кейбіреулер оны бір күн киеді, екі күн киеді. Ол да түсінбеуші. Бірақ енді ол қазір кішкене табылмай жатыр деген сен түскен қазір енді осы кеше бүгінде уже аптекада болыпты. Оны жалпылаймай алып кейбіреулер соны сондай бизнеске айналдырған көрінеді. Қолдан тігілген сәнді бетперделердің бағасы 400 бен 1500 теңге аралығында, ал дәріханаларда медициналық бетперделері тапшы. Сондықтан қала тұрғындары осылай амалдауда. Алмас Садуақас, Гүлбану Жұмабай, Нұрдәулет Жақсыбаев, Радик Жақыпов, Хабар 24, Алматы.